алты жетінші есептің төртінші есебін шығарайық он екіден бір бөлінген алтыдан бір сонда біз былай жазамыз он екіден бір өз күйінде тұра береді он екіден бір енді біздегі бөлгіш алтыдан бір бөлшегін біз айналдырып жазамыз басында алтыдан бір болатын болса кейін алты бөлімінде бір болып айналып түседі көбейткен кезде ал енді көбейтуді орындайтын кезде бізде бізде қысқаратын бөлшектер бар қысқартып алсақ болады қысқаратын сандарды қысқарту алсақ болады 12 мен 6-ны қысқартсақ 6-ны 6-ға бөлетін болсақ 1 болады 12-ні 6-ға бөлсек 2 болады сонда жалпы қалған сандар 1 бөлімінде 2 болады демек 2-ден 1 деген жауап таламыз та ал енді 608-ші есептің 3-ші және 5-ші есептерін шығарайық 3-ші есептен 4-ті бөлеміз 8-ден 2-ге дейді 4 дегеніміз бізде натурал сан натурал санның астында 1-ді бар деп ойлаймыз санды 1-ге бөлсек санның өзі шығады бірақ біз осыны бөлеміз дейміз 8-ден 3-ке. Сонымен 8-ден 3 бөлшегі бізде айналып түседі де, 3-тен 8 дегенге айналады. 4-ті 8-ге көйтсек 32 болады, бөлімінде 3 болады. Сонда 3-тен 32 деген бөлшек таламыз. Аралас саң айналдыратын болсақ, 10 бүтін 3-тен 2 болады. Ал енді 2 бүтін 7-ден бірді 15-ке бөліп көрейік. Ол үшін 2 бүтін 7-ден 1 аралас саңын біз бұрыс бөлшегі айналдырайық. Жеті дейміз. Мұнда екіні жетіге көйтсек 14 болады. 14-ке бірді қосық 15 болады. Ал әнде бөліңген 15 сегенді көріп отырық мұнда. 15 сегенді бізде бөлімінде 1 бар деп қарастырамыз. Сонда біздегі 15 саны 15 бөлімінде 1 деген бар дейміз. Жеті деген 15 өзгейінде тұрады. Ал 15 бөлімінде 1 айналып түседі. Сонда 1 бөлімінде 15 болып жазылып олады енді қарама қарсы тұрған сандарды қысқартып жіберсек болады 15 бес пенен он бесті қысқартсақ мұнда бір мұнда бір қалады қалған сандардан бізде жеті ғана бар сонда жетіден бір болып өзгереді егер бізде бөлгіш натурал сан болатын болса біз оның бөлімінде бір бар деп қарастырып бөлшекті айналдырып түсіп сонда керісінше санның алымына бір түседі де, ал бөліміне сол санның біздегі өзі түсіп бөле берсек болады ал егер біздегі бөлгіш жай сан болатын болса онда бізде бөлгіш айналып түседі мысалы мұнда сегізден үш болатын болса ол үштен сегіз деген сандардың орны ауысып өзгереді де ары қарай есепті орындай береміз 614 жүз есепте доңғалақтың жиегінің ұзындығы екі бүтін екі метр дейді доңғалақ 108 сегіз метр қашықтыққа доңғалағанда неше рет айналады дейді енді оны есептеуге кірсек, бізде 108 сегіз метр болатын болса жалпы қашықтық Екі-әр biri айналған сайын 2,5тен 2 метрге жүріп отыратын болса, неше рет айналған кезде бізде 108 метрге жететін табуымыз керек. Сонда 108-ді бөлеміз 2,5тен 2-ге. 2,5тен 2-ге бөлу үшін бізде 2,5тен 2-ні бұрыс бөлшек түрінде жазамыз. Сонда 108 бөлінген 5-тен 12 болады. Сонда 108 көбейтілген болады. Басында бөле болса, ол көбейтуге айналады да он екіден бес деген бөлшекке айналады сонда жүз сегізді он екіден беске көбейтеміз жүз сегіз бен он екіні болады мұндағы он екі мен жүз сегіз қысқарады он екіні он екіге бөлсек бір ал жүз сегізді он екіге бөлсек тоғыз болады сонда тоғызды көбейтеміз беске деген саңға алады. 9 алады. тоғызды беске көбейтсек қырық бес болады сонда доңғалақ қырық бес рет айналған кезде бізде жүз сегіз метр қашықтыққа жетеді